Жұмаға Жұмабай сал, Жұма сері, өнердің шалы құрған сірә сені, ұлына Сарабадай Саржайлаудың қалады қалай тимей бір әсері. Таланттың талайы бар бір басыңда, 40-ның қамал алдың қырқасында, 50-ді еңсергенде ерім ғой деп өзіңді құрметтеуде жұрт осында. Сахнаның саңлағымен сәні келер, халқыңа қазынаң бар әлі берер, қауышты сен арқылы сыр жұртымен кешегі Біржан салдар әмірелер. Өзгеден болмысың бар өзгешелеу, түскенмен көңілге дақ, көзге селеу, өрмелей бердің өнер биігіне, жаныңа жат мінде деп сөз де селеу. Кім жазған жақсы өмірдің жарғысын дәл, сенде де жөнсіз мақтау болды сындар. Содан ба сені ерекше құрмет қылам, өйткені өзіңе ұқсас болмысым бар. Өзіңдей болмаған соң жақыным көп, соңынан ілесемін ақырын кеп. Бірақ жұрт сендей мені түсінбейді, себебі сылтау қылар сақырым жоқ. Тауға да тасқа соғып маңдайыңды, жабырқап жанға айтпадың жағдайыңды. Манаптың түкірігі кетпеді әлі, заһармен мың шайсаң да таңдайыңды. Өнердің жан болсаң да шалы құрған, пендесің дарыныңды дәрі қылған, жанды жеп жыр жасасын, әнді әсерлеп, әйтеуір осы жолда бәрі құрбан. Әншіге домбыреге ие сырнай, жарылқар бұл қасиет иесін қай. Өнердің шалы құрса, ұра берсін, жасай бер 100-ге дейін кие сұрмай.